22 қарашадан бастап өңірде жүкті әйелдер мен 12 жастан асқан балаларға жаппай екпе салу басталады. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше еліміз толыққанды қажетті құралмен жабдықталды. Алдағы күндері 379 мыңнан аса Pfizer вакцинасы елге жетеді. Осыған орай халыққа түсіндірме шаралары жүргізілуде. Әлемнің алпауыт елдерінде Pfizer вакцинасы өткен жылдың 90-сында мақылданып, халықтың басым көпшілігі екпе салдырды. Оның ішінде АқШ, Ұлыбритания, Канада сынды мемлекеттер бар. Бүгінде елімізге келетін жаңа екпенің ерекшелігі ешқандай ағзаға зиянсыз аллергия туғызбайды. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен бекітілген. Сондықтан бүгінгі уақытта облыс бойынша бізде Спутник V вакциналары бар. Казвак вакциналары бар, Верасил вакцинасы бар. Соны өзімнің қалқымда мен шақырамын. Үйлерлеріңізде жаңа келіндеріңіз бар жүкті, немере балаларыңыз бар. Солар сақтап қалу үшін ересек адамдарға мен шақырамын арғарай жаңа ковид, спутник болсын, Казвак болсын, Верасил болсын вакцина алуға. Енді әртүрлі әңгімелер болды ғой. Өліп қалады вакцинадан кейін, 6 айдан кейін, 3 айдан кейін деп. Құдайға шүкір. Ондай ешқандай шетінеп кетті, қайтыс болып кеткен ондай статистика жоқ бүгінге. Облыста коронавирус жұқтырғандар саны азаяр емес, әсіресе жүкті әйелдер мен балалардың арасында вирустың таралуы күшейіп келеді. Жағдайдың алдын алудың бір ғана жолы екпе дейді мамандар. Негізі жалпы жоспар бойынша 12 жастан 18-ге дейін. Бірақ біз осы келген келешкен вакцинаны біз жасаймыз 16-17-18 жастағы ересек балаларда. Бұл жа колледжде, университеттің бірінші курстарын, мектептегі 8-9-10-11 сыныптағы оқып жатқан балалар, қыз балаларды аламыз, ұл балаларды. А жүкті әйелдерде жаңағы 2-3 триместр деген бар. 16 аптадан 37 аптаға дейін, 42 жаңа емізетін аналарымыз бар, емізетін лактация дейді. Емізетін уақытын сол кісілерді аламыз. Оны қорқудың қажеті жоқ. Pfizer вакцинасы бұда жаңағы аллергия дейміз ғой. Аллергия болатын компоненттерде бұнда жоқ. Сондықтан әдейі балаларменен, жасөспірім балаларменен, жүкті әйелдерге именно осы Pfizer вакцинасын. Қазір жан жақтан баса қаладан соғып жатыр. Келді ма, келді ма Pfizer, самолет ұшып келіп алып кетейік дейді. Неге өзіміздің қолымызда тұрған вакцинаны біз қолданбаймыз? Сондықтан деніміз сау болып, ұрпағымыз аман есен болу үшін, жүкті әйелдеріміз жеңіліп бауырын қолына алу үшін, бірбесімен Pfizer вакцинасын алуға мен шақырамын. Ол жаңағы бір жоспарды орындау ба, тағы бір нәрсе емес, жоқ. Өзіміздің халқымыздың денсаулығымыз. Жаңадан өмірімізге енетін вакцина сақталуы жағынан да ерекше. 60 градустан төменгі температурада тұруы тиіс. Осыған байланысты 16 аймаққа 34 тоңастықыш жеткізілді. Тағы 54 салқындатқыш күтілуде. Вакцинацияның бұл енді, бұл вакцина біздің елімізде бірінші рет қолданғалы тұр. Оның өзінің ерекшеліктері бар. Бұл біріншіден оның жаңағы тасымалдау, сақталу режимдері суықтық тізбегі деп айтамыз. Қалада айтсап, сол егер бұрынғы біздің вакциналар плюс 2-8 температурада немесе полимелиттік вакцина 20 градустық салқындықта сақталатын болса, бұл вакцина ерекше өте төмен температураны қажет етеді. 60-90 градустық салқындатқышта сақталу керек. Сондықтан осыған байланысты осындай температураны сақтайтын тоңазытқыштар, салқындатқыштағылар мен сатып алынды. Жұқпалы аурулардың алдын алудың тиімді тәсілі екпекені бағзыдан белгілі. Тарихқа көз жүгіртсек, қызылша, қызамық, көкжөтел сынды ауада таралатын ауру түрлерін екпе арқылы тоқтатқан. Жалпақ дүниені жаулаған тәшті жалғада тосқауыл қоюдың ұтымды шешімі жаппай вакциналау болмақ. Ұжымдық иммунитет деп, неғұрлым көп адам қарсы иммунитеті болатын болса, бұл вирустың циркуляциясы дейміз, айналымы тоқтатылады, ол бір-біріне беру жағдайы тоқтатылады, сондықтан пандемия тоқтайды, сондықтан осы пандемияны тоқтату мақсатында ең бірінші мақсат бізде жаңағы вакцинация жүргізу. Екінші мақсатымыз бұл жаңағы аурудың ауыр түрлері, күрделі түрлерінен алдын алу, өлім жағдайын азайту, сол мақсатта осы вакцинациялау жұмысы
жоспарланып, осы қарашада басталу керек. Атырау облысы бойынша коронавирусқа қарсы Pfizer вакцинасын салу қарашайының соңғы 10 күндігінде басталады. Арнайы оқу-жаттығудан өткен мамандар процедураны емханада жүргізеді. Жоспар бойынша алдымен 16-18 жасқа дейінгі жасөспірімдер мен жүкті әйелдер тартылады. Торғын Жортабай, Жарылғаш Жалғас, жаңалық қызметі.